Ағымдағы жылдың 28-29 қазан аралығында Қазақстан Республикасы аумағында зымыран 2021 атты оқу-жаттығу өткізілуде. Оқу-жаттығудың мәні бұл Байқоңыр космодромынан ұшатын ракеталардың бөліктердің ажырауының салдарынан Қазақстан Республикасы аумағындағы аумақтарына құлайтын жағдайдағы халыққа және аумаққа төтенше жағдайлардың алдын алу бойынша бағытталған болатын. Бұл оқу-жаттығуда Нұр-Сұлтан қаласының төтенше жағдайлар департаментінің, оның ішінде де жергілікті атқарушы органдарының күш құралдары жұмылдырылды. Бүгінгі күні төтенше жағдайлар департаментінің және Нұр-Сұлтан қаласының күш құралдары барлық оқу-жаттығуға дайын. Тиісті қажетті күш пен құралдары бар, техникалары бар. Қазіргі таңда бірінші оқу-жаттығудың бірінші сигналы бойынша күш құралдар дайындыққа келтірілді. Осы оқу-жаттығу 2 күн бойы тиісті ақпараттар, тиісті іс-шараларды ұйымдастыратын боламыз.